Былтыра бал экспорты 4 есеге жоғы өсті. Яғни 2022 жылы қазақстандық омарташылар 58 тонна бал экспорттаса, 2023 жылы 220 тоннадан астам балды шетелген жөнелтті. Біздің балды Өзбекстан, Сауд Арабиясы, Қытай, Қырғызстан мен Ресей сатып алды. Бал өндірісінде де өсім бар, 2022 жылы омарташылар шамамен 4000 тонна бал алды. Ал одан бір жыл бұрын 300 келіге аз өндірілген болатын. Бал өндірісінің негізгі үлесі Шығыс Қазақстан, Павлодар, Абай, Алматы, Түркістан және Жетісу облыстарына тиесілі. Былтырдан бері ауыл аманаты бағдарламасы бойынша омарта шаруашылығын дамытуға жеңілдетілген несие беріледі. Несиенің ең жоғарғы сомасы 29,5 миллион теңге. Өткен жылы Абай және Шығыс Қазақстан облыстарындағы 12 омарта шаруашылығы 80 миллион теңгеге жуық несие алды. Сондай-ақ отандық омарташылар жүргізетін селекциялық және асылдандыру жұмыстарын субсидиялау көзделген. Бұл жерде әр ара ұясына 5000 теңгеден төленеді. Былтыр осы мақсатта 509 миллион теңге, ал биыл 714 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді.